надо. Сәкен Майғазиев, Айгүл Мүкей, Тұрсынбек Қабатов, Қыдырәлі Болманов, Бейбіт Қорған, Асылы Осман, Туған Өлке. Жалпы алып қашу операциясы фильмнің продюсері өзіңсің, е? Біздің білуімізше. Алдағы уақытта фильммен айналысу жоспарыңда бар ма? Жоспарда бар. Дәл осы сәтте маған қатты бір көңілмен шығып атқан не жоқ. Сценарий жоқ. Сценарий жоқ. Бірақ Берік ағамыз тағы да жазып жатыр. Мен айттым, енді қолдан келгенше осын аяқтайық. Аяқталғаннан кейін барып, бұны бір оқиық, тағы да бір бөлісетін жерлер бөлісіп, ештен кеш жақсы дейді, кешіксек те мына фильмді халыққа тамаша қылып. Тамашалап көретін. Яғни болашақ дүние комедия жанрында болмақ, е? Егер де Берік аға жазып жатса. Енді Берік ағамыз ол жанрда ғана жазбайды. Енді біздің келесі позиция дейді ғой. Келесі позиция ол біріншісіне халықты өзіміздің продюсер екенімізді таныту үшін, халықты сол фильмге жинау үшін, сол барынша осы атақты жақсы ойнап шығатын әртістерді, ел сүйіп көретін әртістерді ойнатып, өзіміздің мына продюсер, біздің жалпы мына түсіріп отқан операторларымыз, режиссерларымыз қалай түсіретінін көрсету мақсаты болды. Екінші фильмде енді Берік ағамды қаттырақ қолға алып тыңдайтын болсам, ол кісі айтатын, фильмге негізі атақтылар түсірген қиындау дейді. Өйткені мына көруге келген халық оны бәрібір әнші ретінде қабылдайды, болмаса оны сатирик ретінде, болмаса бір актер ретінде басқаша қылып қабылдайды. Сондықтан да екіншісіне ешкім танымайтын, ешкім әлі көрмеген, бір көрсе де бір әнші болып шықпаған жанрда ойнатса халық сенетін еді ғой дейді. Енді комедияға бола береді, бірақ та мына бағана драма жанрына міндетті түрде сол актерлар емес болады. Сенің фильмің, яғни алып қашу операциясы өз-өзін ақтады ма? Өз-өзін ақтады. Бірақ бірден ақтады деп айта алмаймын. Уақыт өте, ол фильм кинотеатрлардың бәрін бір уақытта көрсеткен жоқпын. Бір уақытта көрсетемін деп мен жоспарладым. Бәрібір адамның дегені болмайды, Алланың дегені болады. Сондықтан да оны бірден түсірдім деп үлгере алмаймын, бірақ екі есе ол өзін ақтап алды. Жақсы. Егер де келесі фильм шығатын болса, өзің түсесің бе сол фильмге? Осы сұрақ өзімді жаңа көп мазалайды. Шынымды айтсам, бағанағы Берік ағамыз осындай фильм түсір дейді. Түсірейік дейді. Оған танымайтын адамдарды қояйық дейді. Енді тек қана өзің жалғыз басың емес қой, өзің басыңмен шешпе де бермейсің, үйдегілерден де сұрайсың, ақылдасасың, осы қалай болады. Бір бас, бір бас, екі бас, екі бас. Сен маған да қояды кейде, өзің түспесең ода... Оның ішін түсіріп жатсың дейді ғой. Енді сондай болады. Енді менің бұл жерде, енді өзіміздің әншілік ретінде көрсеттік, актерлық ретінде де бір шебер қып көрсетпесем де, өзімнің бойымда қасиетімді көрсеттім деп ойлаймын. Келесі фильмге енді орнығып, мен сол жерге тура өзіме келіп, құйылып келіп жатса түсем, а бірақ та ондай болмай жатса, енді әрине ол Берік ағамыздың шартын бұзым деп. Бәрекелді. Енді біздің журналистер кереметте фильм түсірмесе де, шағын ғана бейне сюжет дайындады, соның барлығымыз құрметті көрермендер бірге отырып тамашалайық. Бүгінгі хит парадымызда соңғы айларда бейнебаяндары шыққан эстрада жұлдыздарының рейтингісін жариялаймыз. Сонымен бастаймыз. 5-орын. От-от жанарым, жақты сезім алауын, оттай жанған көздерге мен өртеніп барамын. Ютубтағы көрілім саны бойынша әзірге небірі 1000-нан асатын шоқ қыздарымен хит болып, соқ-соқтан от-отқа көшкен от жанарым әріне түсірілген Бейбіт Қорғанның бейнебаянына хит шеруіміздің 5-ші сатысы бұйырды. Шоқ қыздардың бейнебаяны осы күнге 2.5 миллион көрілім жинап тұр. Кім білсін, бәлкім от-от жанары да уақыт өте келе бұл межеден асып түсер. 4-орында Нұрмұқасан тобы. Араға 2 жыл салып, 2 жүрек әніне түсірілген бейнебаяндары ютубқа шыққанына көп болмаса да, ғашық жандардың тағдыры бейнеленген клип көпшіліктің көңілінен шықты. Қаға
ғашықтар қанатын жалғыз, қол ұстасып шын бақыт табатын жанды. Үшінші орын. Бұл орынға Бүркіт пен Айшаның «Мекенім Қазақстан» атты әніне түсірілген бейнебаяны жайғасты. Байқасақ, соңғы кездері бұл дуэт көбінесе патриоттық әндерді айтуға көшкен сыңайлы. Олардың бейнебаяндарын YouTube-та әзірше 2,500 астам интернет пайдаланушысы тамашалаған. Екінші орын. Хит шеруіміздің күміс жүлдесі Али Оқаповтың «Алға» деген бейнебаянына бұйырды. Қазақ елінің қайсарлығы, батылдығы баяндалатын бейнебаянда Серік Сәбиев пен Асылхан Төлепов те бар. Бейнебаян YouTube-та өткен аптада ғана жарияланғанымен, оны 7000-ға жуық адам тамашалап үлгерді. Әліге осы бетінен танбай, тек қана алға демекпіз. Бірінші орын. Қазақ аруы 2013 байқауында алға шырқалған, сәуір айында бейнебаянын түсірген Жанар Дұғалованың «Кім үшін» әнінің клипіне бас жүлде бұйырды. Бүгінге дейін Жанардың бейнебаянын YouTube-та 10,000-нан астам адам тамашалаған. Біз сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қонақта әнші Сырым Исабаев. Сырым, тыңдармандарың жеке есеп беру концертіне қашан барады? Есеп беру, енді мынау қайтып бастадым деп отырмын ғой. Қайтып бастаған соң, енді сол әндермен қайтып бастап кетпейсің ғой. Қанша дегенмен де сол енді репертуарыма тағы 5-6 ән қоссам ба деп отырмын. Соған енді композиторлармен ұсыныс жасап, соларға жақсы әндер дайындасаң деп бағана бауырым Қайрат бауырымда бір ән тастап кетті, ол әнді шығарсам сөйтіп бір 6-7 ма ән басқан соң, соның ішінен бір үшеуі бір жаға көрінсе де, соған шүкіршілік етеміз. Соң енді қазір батыс облыстар қаттырақ шақырып жатыр, Ақтау, Атырау. Енді көбінесе мен өзі шақырған жерге барған жақсы көрем. Соң мен продюсерімді жоқ, мен бағанағы жұмыспен жүрмін, бірақ атқарушы өзімнің көмек жәрдемшім бар, соған ұсыныс түсіп жатады. Ақтау қаласына, Атырау қаласына келді, ала бұйырса ол жақтан көрінеміз. Енді сол жақта тағы да шығармашылығымызды біраз дамытып, өз-өзіме сенімді болған кезде Алматы қаласына осы берем деп ойлаймын. Жақсы, енді мен шығармашылық, басқа да кәсіп туралы әңгімені доғарып осы жерден. Сырымның енді өзінің өз жайлы сұрағым келіп отыр да. Сырым, енді үйлендің, басқа әсер, Құдай қаласа енді кішкентай күтіп отыр екенсіңдер. Енді әке болуға дайындалып жүрсің ба, мысалға ат таңдап деген сияқты, балаға есім қою ол әкеге үшін үлкен бір не қой, сын, парыз қой енді. Енді бұны мен әкешеме алғашқы сәби емтінеге келейін деп жатқан соң енді әкешеме тапсырамын. Яғни бұл жолы сенің нұсқаларың. Жақсы, Сырым Исабаевтың өтірік айтатын кездері бола ма? Енді телефонмен болады, телефонмен кейде ол кімде болмайды. Дейді, сырымсың ба, дейді, жоқ дейсің. Ар жағында не айтатын біліп тұрасың да, содан тыншығана құтылайшы. Енді ол әр қайсына жауап беріп, мысалы, кейбіреу мазалап қойады. Әдем келе жатқан көңіл күйіңді бұзып қояды. Кейде көңіл күйің жоқ болса, жақсы қояды. Ол енді әр түрлі адам бар. Сондықтан да кейде өтірік айтып отыр. Сырым ас үйде өте керемет тағам дайындайтын жігіттердің бірі. Солай ма? Солай. Мен оны жақсы білемін, өйткені осыдан бір 5-6 жыл бұрын біз Сырым екеуміз бір уақыттарда бірге тұрдық. Келіншегің жиі еркелететін шығарсың. Иә, енді мен соған алып келе жатырмын ғой әңгімені. Енді әйгерім қазір өзі сондай бір тамаша кезеңде, енді Құдай қаласа сәби күтіп отыр екенсіңдер, көмектесіп әйгерімге тағам әзірлеп беретін кездерің бола ма? Таңғы асты дайындап. Неге? Қол бос кезде болады әрине. Жасыратын түгі жоқ ол кезде. Кейде мынау анам мен бірге бұрында ас, біздің үйде енді қыз жоқ, сондықтан да анам сол өзінің мамандығы шеф орта оқыған, бірақ қазір білім беру саласында жүр. Сол кезде мен әптен дайындап, мен жоқ болып қалсам осы дайындайсың, ертең жеке жүрсіңді өзіңе керек болады деп сол кезде біраз үйреткен. Кейде Шымкентке қонаққа барып қалсам жақсылап отырысып қойып бір ас әзірлеп, оларды да қуантып қоямын. Бәрекелді. Сырым, енді осыдан кейін саған ешқандай сұрақ қойғым келмей қалды. Иә, жақсы, Сырым, саған көп-көп алғысымыз білдіреміз. Уақыт тауып бүгін біздің қойған сұрақтарымыздың барлығына дерлік ашық, емін-еркін жауап бердің. Негізі бізге келген әншілердің көбісі
сұрақты тыңдап алған соң, сосын екі күннен кейін қоңырау шалады. Сол бағдарламаның мына жерлерін эфирге шығармай ақ қойыңдаршы деп. Бірақ меніңше бүгін барлық сұраққа дұрыс жауап болды. Ол да болса рас, өйткені мен де бағдарламаны айтып отырмын. Мен өзім бағана айтып отырсам, бәріне бара бермейсің ба деп. Барғанда сыйлайтын бағдарламам болса, өзім біз де пендеміз, телевизор көріп отқан кезде анық-қанығы ашылып, бәрі ерлік қырып тастамай көрініп отқан бәрі белгілі болады. Кейбір адамдар енді атын айтпасаң да өзі білінеді. Қау өсек деген жібереді, сол арқылы халықты тартады. Журналға шығайын десең де шығады да, ол бүйтіп-бүйтіп деп тақырыбын. Кейбір адамдар оны түгелдей ашып оқымаса да бетін көреді, ой деп. Мысалы, бет қайтара салады. Сондықтан да кейде демалайшы осы, ойланып айтайшы. Қайбір сөзім болсын, дұрыс бағдарламаға барайшы деген мен өзім. Бәрекелді, сырым, саған көп-көп рахмет. Біздің журналистер әрқашан байланыста, жақсы жаңалықтарым болса, қуантып тұр, сүйінші сұра, міндетті түрде. Енді сүйінші сұрайдың себеп те бар, құдай қаласа. Иә. Асыға күтеміз. Бүгін жарайсы шоуда қонақта болған сырым Исабаев. Ертең бізде қонақта Бақтияр Қожа. Ешбір өзгермепсіз, қартаймапсыз, тек қана жасарыс күннен күнге. Тай-тай тіл көз тасқа деп қойыңдаршы. Белгілі актердің сіз білмейтін қырларын тек біз ашып береміз. Осы сұрақты тұрмаған осындай ғып, ренжіп көрермендерін берген. Қорқынышты фильмдерді кімдер көреді? Әрқашанда жанымыздан жақсы адамдар табылып, жақсы жаңалықтардың куәсі және хабаршысы болайық. Әр күнімізді төрт көзіміз тіл қуаныштыға салайық. Ендеше, ел аманда, ел аманда жүздесейік.